әлемді түгел көрседе, алтын үйге кірседе. аспанда жұлдыз аралап ай нұрын ұстап мінседе. қызыққа тоймас адамзат деп бұқар жау бабамыз айтпақшы тәуелсіздігіміз аналарымыздың ақ арманымен бабаларымыздың бақ батасымен келген киелі ұғым мен осы мінберде сөз сөйлеп тұрып қатты толқып тұрмын біз тәуелсіздіктің есімдеріміз тәуелсіздік тудырған есімдеріміз. алаштың рухы болып қайнаған қара суы сарқылған жоқ бүгінде мен сияқты қалам тербеп жүрген жастар сол қасиет судың бір бір мөлдір тамшысы шығармашылық жолыма келсем өлеңдерім әлемнің бірнеше тілдеріне аударылып сол елдердің антологиялық жыр жинақтарында жарық көрді Өзімде өзге тілдегі өлеңдерді қазақшаға тәржімаладым шығармашылығымдағы жұлдызымның жарқыраған сәті ол ел бас қорымда сырған алтын тобылғы республикалық байқауында тарихи тақырыпта жазған шоған абыз бар бас жүлдеге ие болып бағасын алды мұның бәрі өзіңіз көшін бастаған қазақ жұртының етті тәуелістің арқасы деп білемін бүгінгідей адамзат баласының ақыл ойы аламанға түскен заманда біздің әдебиетіміздің көркейіп кемелденуі аса маңызды жан тазармай дүние тазармайды адамдар бір бірінің қадіріне жетіп бағалай білсе жақсы көріп бақыт сыйласа өмір деген осы бір адами құндылықтардан тұрады көркем өлең жанның тазалығынан шынайы жүректен құйылып түсетін мөлдір әлем осы жоба барысында министр мырза бастаған топ менен патриоттық тақырыпта өлең оқымды өтінген еді бірақ мен сол қағиданы бұзғым келіп тұр